Мынандай күшті бургер алып алдық, достар. Рахат. Қайда кеттің? Бұл терең жаққа қарай келе жатыр өзінше. Апа, сен екен ғой, ә? Мына жақта шашлык. А, менің жігітімнің қолынан шыққан. Келдік, достар. Біз келгенде адам жоқ қой енді. Достар, біз шомылып біттік. Сол, мына жақта дастархан жайылып қойды. Бұл жақта да велігін айдап жүреді әкеміздің жатысын ау. Енді тәтеміз көрмей тұрып қашып кету керек, иә, балам? Батыр деген мынандай подаркасы бар. Сәлем, сәлем, достар, қалайсыңдар? Алла қаласа, біз бүгін демалысқа бара жатырмыз. Қай жаққа барамыз, қайда барып демаламыз, көретін боласыздар. Сіздерге видео ұнайтын болса, лайк басыңыздар, тіркеліңіздер обязательно. Қазір жиналу сәті. Мінекей, бала шаға машина ауыстырып, заттардың бәрін салып, қазір шығып жатырмыз. Ал, достар, бізге сәттілік болсын. Қайсы, Аяла? Қараш, уа, сұлулық! Аяла осындай сұлу түрде қазір демалысқа кетеді, иә? Қараш бір. Батыр мен Аяла екеуі әлем, мінекей, уа, сұлулық! Екеуі парный болып киініп алып, сұлу болып. Бұлар дайындыққа, ойбай, демалысқа дайын бұлар. Келеші, Аяла. Демалысқа баратын мен ғана көңіл сияқтымын. Жолыққан маған ғайыптан аруы сенді ертегі. Балалар жүрек. Келеші, Аяла. Ей, қойшы, ұрма. Қызыққа тоймаған, бақытқа қоймаған, адалдық, адамдық бейнесін жоймаған. Аялада бізде мынандай лапки бар. Қандай ойыншықтарың бар тағы да? Уа, мынандай. Әнімді бір Көрсетші ана бургерді, көрсетші. Күлкісі төгілген күндей көрінген. Достар, мынандай күшті бургер алып алдық қой. Сенен. Мынандай күшті бургер. О, нанның бәрі бүйтіп ашылады. Ойла, ана дауысын басшы кішкене. Мынандай күшті бургер алып алдық, достар. Рахат. Дауысы ма? Міне, дауысы. Естіп жатсыңдар ма? АСМР болсын. В общем, осындай күшті дауысы. Аха. Аяла сондаймен ойнап отыр. Еще анандай ойыншықтары бар, иә? Мына жақта шашлыгімізді алып алдық. В общем, бұйырса, жолға плотно кетіп бара жатырмыз. Батыр қарнын тойдырып жатыр. Көшені шуылдатып, лақшамен суылдатып, жолдар, қайдасың? Осылай жолға кетіп бара жатырмыз. Заманды қоймады. Сәлем, достар! Ал, достар, қаяққа бара жатыр деп ойлайсыздар? Комментарийға жаза кетіңіздер. Өте күшті демалыс болайын деп тұр, бұйырса. Батырда новый образ. Жаным, Батыр. Мынаны қара. Уай, өзі шегіртке болып тұр тура. Ал, достар, бала шаға ұйықтады. Жол жақын емес бізде, әлі де жолда бара жатырмыз. Алла қаласа, қазір шамалда жетіп қаламыз. Достар, міндетті түрде біздің алдыдағы видеоларымызды көріңіздер, лайк басыңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Қазір күшті жерге баратын боламыз, бұйырса. Далада ыстық, желге қарамай сонда да кетіп бара жатырмыз. Сол, тіркеліп кетіңіздер. Ал, Достар бастамасы көрсетіп қояйын. Осылай болып басталып жатыр. Алақай, бұл деген жақындап келе жатыр деген сөз. Достар, видеоны обязательно аяғына дейін көріңіздер. Бұйырса, көбейіп келе жатырмыз ғой енді, тағы да тіркеле кетіңіздер, тіркеліп барып көріңіздер. Ол біздер үшін де, сіздер үшін де өте пайдалы. Аяқ жағына мен қай жерге бардық және де қаншалықты қаражат кетті, өз өзімізбен не алып бардық, соларды пайдалы ақпарат ретінде айтып кететін боламын. Сол себепті аяғына дейін көріңіздер. Алла қаласа, біз діттеген жерімізге жеттік. Бұл Балқаш көлі жақ, үлкен деген орын. Қазір келдік, мінекей, қазір жайғасып жатырмыз. Далада мынандай мангалы бар, пеші бар, міне, қазаны бар, барлық жағдай жасалған. Қазір кешкісін шашлык жасайтын боламыз, бұйырса, осы жерде. Және де, мінекей, мынандай қазақ үй арендаға алдық. Қазір ішіне обзор жасайтын боламыз. Мінекей, мына жақта көрпелері, одеялдары бар. Іші осылай, жағдайдың бәрі бар сияқты. Міне, мына жақта ыдыс аяқтар, газы. Ал енді мына өзімізбен алып келген заттар, дарбыз, напитоктер. В общем, бұл жақта самса, анау мынау заттарымыз. Біздің бала шаға уже киініп, суға шығамыз деп жатыр. Бұлар, қыздардың бәрі дайын. Дайынсыңдар ма? Қазақ үйден шықсаң, мінекей, осындай көрініс. Мына жақта ананың бәрі летний площадка секілді, стол. Ішінде қазақ үйлер көбейіпті. Елдің бәрі машинамен келіп демалып жатқандар. Мына жақта заттарды әлі кіргізіп жатыр. Бізде Аяла машинада ұйықтап жатыр, әлі оянбады, ол ұйықтап қалды. Көлде барлығы шомылып жатыр. Қазір киініп, енді сол жаққа баратын боламыз. Ал қыздар кетті шомылуға. Қазір Аяланы шығарамыз қазір. Жүрек жалғау бізде бала шағада. Батырдың ұйқысы ашылды. Қане, Батыр? Сәнім, ұйқың ашылды ма? Да, балалар жүрек жалғап жатыр. Не, бірдеңе алып тұр ма? Аяланың ұйқысы ашылмай жатыр әлі бізде. Жаным, ұйқысы ашылмай жатқан қызда ұйықтайсың ба? Шомыламыз ба? Қазір шомылып алып, Алла қаласа, суға барамыз, иә? Ойбай, киініп алып. Ал, достар, біз келіп жатырмық, мінекей, көлге жақындадық. Жақыннан обзор. Мына бәрі толған машина. Жеке келушілер. Өзінің шатырларымен. Аяла кетті алдыда. О, жақындаған сайын күшті самал, жел ұрып жатыр ғой. Ой, достар, күшті демалыс болсын енді. Батырдың мынау алғашқы үлкен көлге түсуі. И Аяланікі де. Кеттің бе, Аяла? О, күшті болып тұр мына жақ деген. Қазір, достар, біз ана жаққа барып қайтамыз. Ары қарай, терең жағына қарай. Деді ма? Что там? Бұл Ырза. Айша. Ей, Аяла. Өлә. Аяла, шошып кеттім ғой. Ай, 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 ай. Батыр. Қайда кеттің? Бұл терең жаққа қарай келе жатыр өзінше. Анау апа сен екен ғой, ә? Судан қорықпай кетіп барады ғой. Жүзем дейді ғой. Ал апа. Жып жылы ғой, достар, су деген рахат қой. Жанның рахат. Қазір ана жаққа қарай барып келсек, вообще күшті болады. Ал әкесімен бәрі шомылуда. Жатам, Аяла. Кеттік па ана жаққа? Ой, достар, күшті. Керемет суға барып келдік, иә, Аяла? Ойбай, Аяла. Сразу құмға кіріп жатыр ғой. Мына жақта батырлар суда жүріп велігімен кіріп кеткен ғой. Қазір көрсетемін. Аяла, не жасайсың, қызым? А? Қазамын. Аяла қазамын дейді. Батыр баллонның соңында жүр. Тенем! Әне баллон, велик анау суда, әкеміз анау суда. О, Аяла кетті әні. Ә, су деген жып-жылы рахат. Батыр ана күшті. Тура шөпке тұрып алған. Ә, итер, итер, итер. Ой, молодец. Тірі жан, итеріп шығарып жатыр ары қарай. Молодец, суға қарай апар енді, Батыр. Жаным, отырып алғанын қараңдар. Бұл суға шомылайын деп тұр ғой негізі ше баллонмен. Ал, Аяла ана жаққа кетті. Жап жылы, достар, су. Сондай күшті, керемет болып тұр. Бұл кісі бұл жақта да велігін айдап жүреді. Бұл жақта да велігін айдап жүреді. Әкеміздің жатысын ау. Жандарымыз кіріп жатыр ғой. Ой, суға кеп. Ана жақта катамарандар жүр, мына жақта тоже банан жүр. Бірақ бананға отыра алмаймыз. Өкінішке орай. Тек қана көргеніміз болмаса. Осындай болып тұр. Ей, батады анау қазір. Бубай. Кетіп қалған ғой суға қарай. Ей, ей, ей. Ал, достар, біз судан шықтық. Енді балалар мына жақта, Аяла бірдеңе соғып жатыр. Макси чайдың мына жақта баклажкасын алып алды да. Балшық болып отырық. Не шығады екен, Аяла не соғады деп ойлайсыздар? Оны да міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер. Че там, Батыр? А, ана жақта бірдеңе істедің. Қайсы қаяқ? Ал. Бұл не? Домалақ. Домалақ. Не істейміз о домалақ? Бұл домалақ деп қояды. Батыр, сен не істейсің ал? Ештеңке істеген жоқ. Тәтесін көріп еді, жаным ау. Қасып бара жатыр бұл. Ай, не істейсіңдер екеуің? В общем, достар, аяғында Аяла тәтесінің соққан мұнарасына Батырдың қолы жетіп, бұзып жатырмыз. Енді тәтеміз көрмей тұр, қашып кету керек, иә, балам? Батыр, қаш! Тәтең көрсе қазір ұрсады, қаш! А, қашты, қашты, қашты. Қаш, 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 қаш. Жүр, кет, қашып кетеміз. Достар, біз шомылып біттік. Сонымен мына жақта дастархан жайылып қойды. Шомылып болдыңдар ма? Күшті шомылдыңдар ма? Шомылып бітіп дастарханды жайып қойдық. Қазір шашлыктың жайын барып көріп келеміз. Сосын шашлык жейміз, иә? Шомыласыңдар ма сосын? Қыздар болды. Біз шамалыдан кейін барамыз. Мына жақта шашлык. Aa, менің жігітімнің қолынан шыққан. Не деген мына дәмді шашлык болады қазір, иә? Мына жақта мынау холодильник па, морозильник па деп қарап қоям. Короче, два в одном. Уа, іші толған мұз напитогімен. Осындай болады екен. Мына жағын көреміз қазір. Бұл жағында су. Мынаның ішінде әшейін су. Болды. Сагар алыпсың ғой кәдімгідей. Ал. Бар да алып жей бер жаңағы жерден. Нормальный болса жей бер. Аяла чизбургерден бәрін. Гамбургер ма, чизбургер ма, Аяла? Айкон. Гамбургер ма, чизбургер ма? Шашлык келді. Отыра бер, любой жерге отыршы ары қарай. Жоқ, отыра бер. Мам, батырды қара. Ал, достар, түнгі Балқаш. Мына екі жігіттің тырышын, ойбай, құлайын деп қалдық қой. Массаж жүр еще. Аялалар шомылуға кетті. Су жып жылы болып тұр. Елдер әлі шомылып жатыр кайппен. А мен массаж жағып жатыр уже. Сәлем, достар. Бүгін демалысымыздың, бұйырса, екінші күні. Күн деген жанып жатыр. Кеше катерге міне алмадық. Қазір мінейін деп бара жатырмыз. Ал, достар, таң азанмен бала шағам бәрі суда. Катерге жақындап келе жатырық. Мінеміз бе? Ойбай, тұршы, қызым. Мен жүзе беремін. Келдік, достар. Біз келгенде адам жоқ қой енді. Тұр, Айкүн. Айша қайда? Ана. Достар, біз үйге келдік. Қазір ғана шаршап, мінекей, үйге жеткен күйіміз осы. Жақсы демалыс болды, 1,5 күнге созылды. Қазір бағаларының бәрін, не алғанымызды примерно сіздерге жазып кетемін. Барыңыздар, қыдырып көріңіздер. Не болды, міне алмай жатсың ба? Батыр міне алмай жатыр мына жақта. Содан кейін жаңағы неге мінгеніміз, жақсы-ақ мініп ек, түсірейін деп едімін. Катерге мінгеніміз, бірақ бір минусы, тек қана связь болмай қалды, телефонның зарядкасы өшіп қалды, сол себепті түсірілмей қалды, тек қана фотодан көре аласыздар енді. Ал қалған демалыс күшті өтті ме, Аяла? Қалай, күшті өтті ма? Күшті шомылдыңдар ма? Қалған демалыс, достар, күшті өтті. Барыңыздар, үлкенге барып демалыңыздар, өте жақсы демалыс болды. Ал, достар, арасында енді жүгіріп жүріп, телефонның зарядкасын сақтап жүріп, түсіруге тырыстым. Жүрген жерлерімізді жақсы жақсы видеолар шығаруға тырыстым. Ұнап жатса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар және де тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, достар. Сіздер үшін де, біздер үшін де ол өте пайдалы. Сондықтан пока. Айтпақшы, ұмытып кетіппін, Аяланың үлкеннен алып келген мынандай подаркасы бар. В общем, үлкеннен сыйлық осы болды бізге. Ал, достар, пока, сау болыңыздар.